Жаздың соңғы айларында жылы күндер өте көп болған жоқ. Мұның бәрі синоптиктердің айтуынша аймақтағы ауа райы тағы бір аптаға созылатын скандинавиялық циклон қалыптастырады. Соның арқасында облыста ауа райы тұрақсыз болып, жауын шашын көп жауады. Айта кету керек, екі апта ішінде олардың айлық нормасы түскен. А уже в конце, значит, месяца там циклон этот. Айдың сонда циклон толып, оның әсері әлсіре және ауарайы батыс антициклон қалыптастырады. Жалпы ауарайы тұрақтанады, жауын шашын аз болады және температураның жоғарылауы байқалады. Погода стабилизируется. Антонина Шибарчинаның айтуынша, бұл ауарайы шамамен 24 тамызда келеді. Ауа температурасы болжамға сәйкес 25-30 градусқа дейін болуы керек. Мұнда ауарайы 42 айының басынан дейін сақталады. Болжам бойынша күздің бірінші айы нормадан 1 градусқа жылы болуы керек. Начало месяца прям уже, да, тепло, можно даже сказать, жарко. Бірінші он күндік жылы тіпті ыстық, жауын шашынсыз болады деп күтілуде. Температура 28-30 градус, тіпті оңтүстікте 39 градусқа дейін болады деп болжанылады. Түнде 15-20 градус. Бірақ бірінші он күндіктің соңында және одан кейінгі айдың соңына дейін ауа райы тұрақсыз болады. Температураның біртіндеп төмендеуі қыркүйектің 10-шы жұлдызында түнде 0-ден 50 градусқа дейін төмендеуден басталады. Ал 20-шы қыркүйектен бастап 3 градусқа дейін аяз болуы мүмкін. Ай бойы қатты жел соғып, найзағай ойнауы да мүмкін.